Қазақ-қырғыз сүңгуірлері бірлесіп, адам құтқару дағдыларын жетілдірді. 10 күн бойы Қазақстан, Ресей және Қырғыз Республикасының 35 нұсқаушы маманы дағдыларымен бөлісіп, шеберлік сабақтарына қатысты. Оқудың толық курсын аяқтаған құтқарушылар халықаралық құтқару операциясына қатысу мүмкіндігін алды. Халықаралық дәрежедегі жиынға аймағымыздан төтенше жағдайлар департаменті жедел құтқару жасағы басшысының орынбасары Мейрамбек Доспенбетов қатысып сертификатқа ие болды. Енді ол өңір құтқарушыларына ғана емес, республика сүңгуірлеріне оқып білгенін үйретпек. Қарағанды облысы Пәзір қаласында школа бар. Школаға құдай қаласа, осы Қазақстанның бүкіл қалаларынан барып жиналатын сбор болды. Сол сборда Қазақстан малдан дайындаймыз. Менің жаңа алып келген сертификатым несі, осы аттамасы, осы халықаралық дәрежедегі құтқару жұмыстарына қатысу. Онан бөлек осы Қазақстанның құтқарушыларына сол нұсқаушы үйрету бойынша сол сертификат алдым. Қазіргі таңда осы келген алған білімімді осы келген өзіміздің құтқарушыларға көрсетемін деп үміттенемін. Алдағы уақытта енді Құдай қаласа Қарағанды облысы Пәрзі қаласына осы қазан айында жоспарланып отыр. Сол сияққа барып сабақ үйретуге Қазақстанның құтқарушыларына. Сондай ақ сыр құтқарушылары оқушылармен кездесіп, суға түсу қауіпсіздігі мен алғашқы медициналық көмекті көрсету дағдыларын үйретті. Балалардан құралған еріктілер тобы көкейдегі сауалдарына жауап алып, сүңгуірлердің техникалық базасымен танысты. Ұйымдастырушылар мұндай шараның жүйелі түрде өткіземіз деп отыр. Знаете, в нашем городе существует очень много волонтерских организаций. Өздеріңіз білесіздер, аймағымызда түрлі еріктілер тобы бар. Үлкендерге қарап бой түзесін деген ниетпен Next ерікті балалар тобын құрдық. Біз түрлі іс-шараларға қатысамыз. Экологиялық акцияларға, жануарларды қорғау жұмыстарына да атсалысамыз. Бүгінгі шара балаларға қызықты болды деп ойлаймыз. Өткені суға түсу маусымы кезінде бұл өте керек дүние. Осы іспеттес кездесулерді жиі өткізетін боламыз.